Bayanımda da sana bırakırlar, әрине жақсылардың ішінде көп, оны жеке сөйлесемізде шынында да 5 рет кездестік біздің эксперт екенбіз. Сонда тым құрғанда 1 рет бұрақтық, баспалдақтан жүгірісіп біздің ортамызға келсең, чиновникті іштемен қорққандар. Бұдан былай қарай, төрешіліктің бәрін қойып, осындай жұмыс істейін деген адамның ортасынан табылу керек. Сіздер білесіздер, осы отырған барлығымыз не үшін жиналып отырмыз? Ұрпағымыз үшін, келешек халқымыздың тәрбиесі үшін жиналып. Ал мына балдыр-салдыр екі жақты тілмен еш уақытта баланы тәрбиесі ұсталмайды. Отбасыны бүкіл адамзат алып отыр, қазақ емес қазақ. Неге? Сіздерге нақты дүние айтпайды. Біз мына европоцентризм методологиясының құрсауынан босауымыз керек. Осының дәлелін біз ұсынуымыз керек. Мысалы айтқанда сіздерге айтайын. Европоцентризм методологиясының қандай қаталығы бар дейді. Мен оқымай әкейге осылай айтайын. Европоцентризмнің екі қаталығын айтайын. Біреуі мына соғылды құрсақта жатқан бала миы әппақ қағаздай болып туады дейді, жоқ болмайды. Бұл деген өтірік шығу. Өйткені құрсақтағы бала 3 айдан кейін тәрбие күтетіні қазір. Бүкіл әлемде құрсақ тәрбиесі не болмаса внутренне педагогика дейтін пән, ілім барлық жерде таралып жүрді. Екінші туған бала бірден тұлға дейді. Кім сенеді? Шаранасы кеткен жаңа туған баланы тұлға болып келді. Бұл өтірік қой жаным. Бұл өтірік. Сіздер біз мұна өзге ғұламаларды, адамдардың данышпандарын айтпай-ақ, қазақтан шыққан Тараби, Қорқыт, Бұқар, Абылай, Дулат, Абай, Ахмет, Мұхтар, Қаныш бұлар не көрмеді? Тұлға болды. Не көрмеді? Міне қазір өзімді біздің материалдар. Осындай деңгейге жету үшін не көрмедім? Әлі көріп жүрсің. Бәріміз да солай. Сондықтан бұл екінші өтірік. Міне сондықтан біз ең алдымен адам тәрбиесінің бүкіл методологиясын өтірікті айқындауымыз керек. Мына салпылдап біреудің етегінен ұстап бере бергеннің ешқандай қажеті жоқ. Халыққа тәуелсіздік сол үшін керек болды. Ұрпағын, келешегін адам секілді қалтырып кісілікке жеткен. Екінші үлкен мәселе. Сіздердің барлықтарыңыз міне ғұлама, ғалымдарыңыз бар, қоғам қайраткерлері бар. Бүкіл адамзат бойынша адамды тән тәрбиесінен басқа ештеңе жоқ. Қайда жан тәрбиесі? Қайда рух тәрбиесі? Рух тәрбиесі мен жан тәрбиесі түгел рухпен қазір, жаңа рухани байлықта еті керек дейді, расшифровка жасап айтып көрсеткен. Рух пен жанның өзін ешкім білмейді қазір. Сол шаштан сұрасам, жан дегеніміз не қазір десем? Орысша сайлап тұрсыз. Рух дегеніміз не десем? Оны білмесеңіз қайдан тәрбиелейсіз? Міне осындай сұмдық дүниелер. Рақат мен өзіңізді жеке келемін. Мен міне 15 жыл болды. Адам тәрбиесінің жаңа ілімі. Бүкіл қазақ ауылдары, қазақ облыстары бәрін шұғылданды. Екінші мәселе, сіздер ойламаңыздар, мен бір ерекше сіздердің алдарыңызда көрмеймін. Тіл деген тіл. Бұл тәрбиенің сіздің бүкіл болмыс, менталитет, тектік қасиетінің бәрін тіл жасайды. Міне 18 жыл тілді саудаға салып келе жатқан бүкіл мына президентіміздің жүйесі, біздің қазіргі әділетсіз қоғам жүйесі қоғам. Бұл қазақтардың әбден қорлап бітірді. Қазір өзіңді соншама жағдайда келмеген өте ұқсайды. Сондықтан мен нақты ұсыныс сіздерде отбасының ата-аналардың үйімі бар екен. Міне араласуымызға, пайдалануымызға әбден болады. Қазір менің бұл адам тәрбиесінің жаңылымын Жапониялық, Англиялық, Түркиялық перевод тұрды. Қазақстан жоқ. Қазақстанға керек жоқ.
Өйткені барлығы балды шалдыр міне марионеткалық үкіметте, марионеткалық қызметте барлығынан тоқтауымыз керек. Алматы қаласы 2006 жылдан бері қарай қазақша жүргізуге тиіс деп қаулыған. Ал мына істеп отырғанымыз не? Біз бұл мәселеде өте. Содан кейін міне тіл мәселесінен кейінгі екінші бір дүние бұл біздің бүгінге дейінгі оқу ағарту жүйесінде рахатымен сіз мұғалімсіз. Бізде құрылым анықталған жоқ, структура анықталған жоқ. Құрылым анықталмаған жерде ешқандай маңызды мазмұн шешілмейді. Мына 4 класстық, 9 класстық дегеннің барлығында үлкен қата бар. Бұнда ескерілмеген дүние адам тіршілік иесі ғой. Бұнда биологиялық және физиологиялық заңдылықтар ескерілмеген. Тіршіліктің тұрақты заңдылығы бұзылатын болса, адамның бүкіл рухани, тәндік, денсаулық міне қазіргі барлығымыз аурумыз қазір. Қоғамда түгел ауру адамдар. Рухани тән, физический тәндік жағынан да ауру. Міне сондықтан біз егер шамамыз келетін болсақ, мен баяғыда ұсынған мына мектептің құрылымын анықтап алуымыз керек. Маған Асылбек қарарды, мен жарай осылай сөйлегеннің өзінде қысқаша сөйлейін бе деген, бұл мына менің айтып отырған дүнием таңға сол айтатын нәрсе. Сондықтан тыңдағандарыңыз рахмет. Барлықтарымыз бірігіп мына халқымыздың келешегін ойлайық. Менің жаным қыз ғана айтарым осы.